Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. 1-ші қазан қарттар күні. Ерен еңбектері үшін қарттарымызды қай кезде де құттықтап ұлықтау артықтық етпейді. Сондай игі іспен Қаратау ауданының әкімдігі жасы 100-ден асқан қарттарымызды мерекемен құттықтап, сыйлықтарын үлестіріп қайтқан болатын. Толығырақ тілші тарқатсын. Болашақ жастар үшін аянбай еңбек еткен қарттарымыздың мерекесі өз жалғасын тапты. Шымкент қаласы Қаратау ауданы бойынша жалпы зейнеткерлер саны 10769, оның ішінде жасы 100-ден асқан қарттар да бар. Аудан әкімдігінің аппараты мереке иелерінің үйлерін аралап, сыйлықтарын табыстады. Қаратау ауданы әкімі Исамиддин Қантөреев бұл үрдіс жыл сайын өтіп келе жатқанын айтты. Қаратау ауданы бойынша Ұлы Отан соғысы ардагерлері 20-ға жуық қазір ауданымызда. Тыл ардагерлері 450-ге жуық ардагерлер бар, және де 100-ден астам 10 шақты қарт кісілер бар. Зейнеткерлер жалпы 10700-ге жуық зейнеткерлеріміз бар. 100 жастан асқан қарт аналарымызды, аталарымызды құттықтап шықтық. Ол кісілерге зор денсаулық тілейміз. Іс-шарада Шын Абдуллаева, Фатима Таирова, Құралай Әлиқұлова сынды қарт аналарымыз бен Халел Атантаев сынды қарттарымыз ұлықталды. Олар Ұлы Отан соғысы және тыл ардагерлері. Соның бірі Құралай Әлиқұлова. Ол Сайрам ауданы Ленин совхозында 1931 жылы дүниеге келген. Қазір Қаратау ауданы Достық шағын ауданында тұрады. Темірланда мұғалімдік, кейін тігінші болып қызмет атқарған. 1986 жылы зейнеткерлікке шыққан. 1991 жылы тыл ардагеріне ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев үй сыйлаған. Бүгінде қартанамызға аудан әкімдігі тарапынан барлық көмек көрсетіліп келеді. Қартана мерекемен құттықтай келген аудан әкімдік қызметкерлеріне алғысын жеткізді. Құрметті мынау балдарыма, айналайын, апаңды осындай құрметтеп сыйлаған үшін, мынау қаламызды, даламызды жайнатып, ел қатарына қосқан қызметтегі үстелде отырған азаматтарға алғысым көп, шексіз алғысым. Олар мәңгілік махаббатта отанын сүйіп, бір ардагер азамат болсын бәрі. Ұл қызы өсіп, Құда қаласа деп айтайын. Бұлардың көргенін ешкім көрмейтін, шетелден де озатын азаматтар болсын қарағым. Қазақ қашанда үлкені мен кішісін сыйлаған халық, бұл дәстүр заманнан заманға, ұрпақтан ұрпаққа сіңген қасиет. Мұндай игі шаралардың көбеюі қуантады. Гүлана Бекбаева, Нұрболат Әмір, Нар Ньюс.